Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгінгі күнім менің үй жинап, кір жуып, одан кейін осындай заготовкалармен жасаумен өтіп кетті. Қазір күн қысқарғаннан кейін сағат кешкі 5, бізде уже дала өте қатты қап-қараңғы болып тұр. Заготовкаларды мен жұмыс күндері үлгермей қалған кезде өте жақсы көмектеседі, сол үшін дайындап жатырмын. Үйде отырған ана болсам да, балаларды кружокқа тасып, садикке, сабаққа тасып үлгермей қалам. Қалаға өзім жұмыстарыммен шығамын. Пробка болады Алматы, как всегда. Сол кезде осы заготовкалар маған көмекке келеді. Иногда шаршап келесің тамақ жасауға, желание болмайды ғой сол кезде. Қазір міне бір доскасын түйдім, екінші досканы түйіп жатырмын. Бұларды да қазір қатырып қоям. Жаңа мен еще голубцы фаршированный перецтер қатырдым. Қазір оны да сіздерге көрсетіп кететін боламын. Уақыттарыңыз болып жатса, сіздер де осылай жасап қойыңыздар. Мен мантыны да осылай қатырып қоям қазір. Міне, менде 3 доска пельмендер шықты. Қазір бұларды морозильникке саламын. Мынау мен жаңа жасаған перецтарым уже қатып жатыр екен. Осы перец бізге 2 рет жасап жегенге жетіп қалады. Одан кейін алдында мен көп қылып лимон алып қойып едім. Сол лимондарды да осылай турап қатырып жатырмын. Бұзылып кетпесін бір жағынан. Екіншіден, керек кезде морозильникте тұрса, үйде лимон болмай қалған жағдайда, магазинде баруға ерінген жағдайда өстіп шетінен шығарып жібересіздер, шайға салып ше бересіздер. Бұзылмайды, дәмін сақтап тұра береді. Күздік арбуздың бірнешеуін жеп көрдік. Осы түрін де алып көрдік. Өте жақсы болып шықты. Өзімізге қатты ұнады, дәмді екен. Жаздағы арбуздардан ешқандай айырмашылығы жоқ, сондай керемет екен дәмі. Жаңа түсте мен үлгермей жатқаннан кейін осылай етсіз картошка қуырып бере салдым. Бізде арасында болады осылай етсіз тамақ ішетін кездер. Ет жоқ емес, тек етті шығарып, оны ерітіп, қуырып, кішкене долго болады ғой етпен тамақ істеу. Ал мынау картопты аршып, турап майға қуыра салдық. Осындай тушенка болмай қалды, үйде обычно тушенка болса қосып жіберетін едім. Осы картошканың именно күйген жақтары бар ғой, қызарып піскен. Сол жақтарын қатты жақсы көрем ғой мен. Сол жағымен пияз қосып жесе, осындай күйген жағын өте дәмді ғой. Күшті болған. Өстіп картошканы жеп алдық. Қазір кешкісін Хогоға барамыз. Кешкі тамақ жасаған жоқпын. Хогоға келдік. Өте дәмді болды. Осылай отырып жеп қайттық. Біраз болған еді келмегелі. Острый супты, как всегда, заказали. Дұрыс іше алмадық. Бәріміз не острыйдан острыйға қосып, солай бір нәрсе қылып іштік. Осымен біздің бір күніміз аяқталды. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Маған тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.